Достар, баршаңызға сәлем! Бүгін сіздермен осындай курица с овощами істейміз духовкаға. Маған подписка жасап, лайк қоюды ұмытпаңыздар. Дәмі енді керемет. Қазір дәмін көреміз. Просто супер. Тауықтың аяқтарын ірілеп турап, дәмдеуіштер салдым: сарымсақ, майонез, кетчуп, тұз және қара бұрыш, су, май құйдым. Порцияларын жазып кетемін астына. Жақсылап араластырып алдым да, 30 минутқа бетін жауып қойып қойдым мариноваться еткенге. Одан кейін картошканы төртке бөліп, сәбіз бен пияз қосып, жақсылап араластырып, сумай қосып, тұз қосып қойып қойдым. Ең бірінші ыдысыңызға көкөністеріңізді салып аласыз. Одан кейін маринадталған тауық аяқтарыңызды саласыз. Осылай бір сағатқа 200 градусқа саласыздар, духовкаңызға байланысты. Осылай пісіп шығады.